ассалаумағалейкум арма қазақ каналымызға қош келдіңіз видеоролик торысында толығырақ мәліметке ие болуды қаласаңыз видео төмендегі бір ғана лайк және де подписаться түйтемелерін баса кетуді ұмытпаңыз ал онда біз бастадық бесінші маусымда болашақ бағдарламасы аясында құжат қабылдау үшін үшінші басталады бұл туралы халықаралық бағдарламалар орталығы хабарлады конкурсқа қатысу үшін өтінімде жиырма бесінші маусымға дейін қабылданады биыл болашақ бағдарламасы аясында бес жүз елу стипендия бөлінді оның ішінде магистратура және резидентура 395 жүз 50, елу тағайындама бағдарламаларына 110 стипендия бар басым мамандардың тізімі 262 мамандықты көздейді 2023 жылғы балашақ стипендия саясында үміткерлерді іріктеу қағидалары жетілдіріді енді конкурсқа оқу орғы жоғары оқу орны немесе ұйымда академиялық оқу гранты бар үміткерлер де қатыса бұл ретте болашақ бағдарламасы шетелге орналасу тамақтану медициналық сақтандыру ұшу және виза алушы оқу материалдарын сақтап алу шындырындарын өтейтін болады сонда яғы еңбекпен өтеу мерзімі бір жылға қысқартылады бізді тамашалауды жалғастырыңыз сау саламат болыңыз